Құрметті сұлпоймас каналының көрермендері, бүгін біз Mastermind деген ойын ойын құламыз. Mastermind ойынында мен 5 түрлі түстен тұратын ондай түсті жасырамын Нұрлан ағай мен Ықылас ағайға. Біз есек, біз қарамай. Жауап қоям, одан кейін сіздер өздеріңіз вариаттарыңыз айтып, мен сіздерге подсказкалар беріп отырам, табу керек болады. Енді қазір не істейін да? Бірінші. Жақсы тапқанды, камера видеоға да түсіп қалмасын. Қарамай, қарамай, болмайды. Қанша цвет сонда? Барлығы 8 түрлі түс бар. 8. 8 сияқты. 8 түрлі түс. Менің астында код бар. Сіздерге енді қарай берсеңіздер болады. Сіздерге маған өзіңіз варианттарын ұсыңыздар. Ал мен сіздерге мынаны алып бүкіл нелерді қалай да қол беруге болады. И мен сіздерге подсказкалар беріп отырамын. Ручкалар қайып қалмау болды да? Жоқ. Қай жерден бастаймыз? Қай жерден? Мына жерден бастап салай беріңіздер. Мысалы өзіңізді кодтың возможный вариантын көрсетіп жазасыздар. Мен сіздерге нені айтамын? Біріншісіне бір сұсынып, бір сұсынып жүйелесек, сонда не тапқан боламыз, сонда соның бар жүрген тапқан боламыз, да? Сөйтіп құрта береміз, да? Бір қолымыз құртып қоямыз болса. Может, әр түсті көріп, бір қызылдар пайда болады, қай түскен, может, белгілей аламыз, бірінші. Кез келген түсті қарап, қалай білесіз? Ну, лучше. Қайсысы тиімдірек болады? Екі ход кетеді. Сегіз түс қой бізде. Я. Бірақ кейбір түстер жоқ. Давайте бастайық онда, басамасын. Бес түс бойы түс ала салай онда. Ал, давай. Бес әртүрлі түс алуға да болады. Бес әртүрлі түс барады. Кән? Енді? Мен сіздерге айтамын енді, достарыңызды. Сіздер таңдаған түстердің екеуі бар. Екеуі бар. Оған мен қалай істейм қазір бөлімінде. Так. Екеуі бар. Ақ түс деген сөз ол? Екеуі бар. Бірақ ол орында тұрған жоқ. Сары бар болуы мүмкін, бірақ дәл осы орында, оранжевый осы түс орында тұрған жоқ. Басқа жерде тұр. Бірақ екеуі бар. Ешқайсысы дәл тапқан жоқсыз. Ешқайсысы. Көп ішінде болуы мүмкін менің кодта. Бірақ осы орында тұрған жоқ. Бұл жері тағы бір нәрсе бар, иә? Мысалы, мына жерде қазір мысалы, екеуі бар, қайталанған болуы мүмкін ғой, да? Қайталанған болуы мүмкін, иә. Маған болуы мүмкін. Не істейміз, нұреке? Екіншіден тағы бір белгі көрейік та. Мына үшеуін таңдап, мысалы, осы үшеуін, осы үшеуін. Мына екеуін алып тастасақ, басқа түс қосамыз. Нақты сол. Жоқ, басқа түс қосамыз. Информация шығару керек, қажет қой, информация шығаруым керек біз. Мысалы, үшеуін салсаңыз, мына жерге сіз мына үш түсті қайталауға болады. Бос үшеуін қайталасақ, сосын тағы көп тағы бір ақ қоссақ, сонда мына екеуі жоқ болады бізде. Осы екеуін бірін бар жол екенін біле аламыз, да? Негізі біріншіден дұрыс жұмыс істеген сияқтымыз. Кеттік. Негізі обычно екі түрлі түседі, үшеуі былай, үшеуі былай қойған ең логистика. Солай дұрыс сияқты деп ойлаймын. Енді ол енді білместен кеткен. Жинан, может, орындар? Тура сол орынға сала берген информация бермейді көп. Мен де соны ойлап отырмын. Қазір біз цветтер анықтап отырмық қой, орындар емес. Кейін орындар анықтаған кезде ескі орындарды қарайсыз ба? Осы ескі қоттардан да информация шығарасыз. Иә, оны көпті былай бір неге сөйтіп көрейік. Енді тағы осы түрінен қандай? Сонда біз мына екеуі нақты бар жоқ екенін біліп аламыз да сонда да. Что-то біз қалай болады екен? Мәссаған неудачный ход болсы дәрі. Біреуі бар? Иә. Біреуі бар деген. Мына екеуінің біреуі бар. Мына екеуінің біреуі бар, и мына үшеуінің біреуі бар ғой сіздерде.
Так, егер мына екеуі қайталанса, осы алынбайын деп. Саналмайды осы, бір ақ рет қалады. Неудачный ход деген осы екен, е? Сонда... Сен мына екеуінің именно қайсысы бар екенін анықтауға болады. Ну, анықтар, бір ход, бүкіл сондай ғой, е? Ход деген жоқ. Тандай кім өрге бәрі ғой, екеуінің біреуін тандай. Ал соны алдық енді. Енді. Так, енді мынау үшеуінің біреуі бар. Үшеуінің біреуі бар, біреуі деп қана. Басқа цветте болды. Надан біреу, надан екеу таңдайсыздар да, мен ештеңке қоймасам вообще тема. Екеуін таңдаймын ба? Біз басқа цветтерді қоспадық па, әлі басқа цветте болып қалды ма? Жас емес сары бар. Тезірек бөлінді. Е, басқа цветтер бар ғой альбом. Потому что сіздер бес цветтен екеу ғана бар. Қалған төрт. Бірақ қосқанымен біз қазір... Біз ол бар екен, бәрібір білеміз ол точно. Қалған үш цветтің ішінде альбом бар, потому что екеу ғана тауып тұрсыз. Қалған үшеуі... Біз қан цветтер қолданбадық қазір. Қазір бір, екі, үш, төрт, бес цвет қолдандық. Мына үшеуі бар деген сөз ғой. Мына үшеуі... Үшеуін тексеріп қарайық. Үшеуін тексеріп қарау керек қой. Потому что қайталанатын болуы мүмкін. Ерек цвет мысалы біреуі бар, бірақ қайталанады. Кеттік па? Мына үшеуін қоя саламыз ба? Тексерейік. Тексергеннің бәрібір шығады ғой уақыттар. Біз мақұл. Ақ тосып көреміз ғой мына жоқ, мында жоқ. Біз қазір не тексеріп жатырмыз қазір? Біз қазір мына екеуінің қайсысы барын тексереміз. Ну, как по-любому, мен ақтар салам ғой, мыналарға байланысты. Иә, біз мына қойдық қой. Может, мына опция керек сияқты. Тастайық мыналарды. Біз оларды точно білеміз бар екен. Бірақ қайсысы бар, қайсысы қайталанады екен білмейміз ақты. Иә. Енді бұл жерде бір екі цвет танаймыз ба? Бір цвет танаймыз ба? Көк. Опа. Екі түрлі. Көк и фиолетовый ғой дейтін. Мен вообще дым шығып қалса. Или басқа мына жақтан біреу, мына жақтан біреу салып сала болады. Ал көрейік ақ. Орындарын былай істеп, фиолетінде біреу ғана айтады екен. Тағы бір көп қоя салды, бәрі деп айтсын. Дым жоқ. Опа. Қызыл бар ғой. Дым жоқ болды, значит, қызыл бар точно. Мына екі цветтің біреуі бар деген сөз. Иә. Қызыл осы жерде емес деген сөз. Мына жерде емес ол орны. Мына екеуі осы жерде емес деген сөз. Қызыл осы жерде емес деген сөз. Енді былай істейік. Қайтадан тағы бір код жібереміз ғой мына жерде қазір біз. Біз қазір цветтерін анықтап отырып қой, қайсысы бар жоқ екен. Бірінші цветтер анықтап алып, кейін барып орындарын анықтағымыз келеді ыңғайлырақ та. Иә? Иә. Онда цветтерін анықтап алсақ, онда біз біреусінің орнын білеміз. Қызылды. Қызылды орынға тексеріп көрейік. Мына жерге тексеріп көрейік, орны примерно бар ма жоқ па деген сияқты. Сосын мына жерде алдын мына нақтыда деп таба алмасаң ба? Нашар деген сөз ба? Нашар деген сөз. Так. Таба алмайтын сияқтымыз сияқты сөз. Көкпен ақтап, көкпен ақпен оранжымды. Оранжымды қойып тұрмыз ба? Жоқ, пластик. Тағы бір қызыл қойып. Мына екеуінің орнын тексеріп көрейік. Бар ма жоқ па может, иә. Сосын ақты көрейік. Үшені. Екі ақ па, бір ақ па? Үш ақты көрейік. Үшеуі. Бірақ өзі орында болып қалды ғой, иә. Жазықта тұрдыңыз ғой. Мына үш жерде ақтың орны дұрыс емес деген сөз. Мына жақтан алып тастаймыз, мына жақтан алып тастаймыз онда да. Мына екеуіне қойсақ, значит, бізге бір қызыл болады деген сөз. Егер ақ болатын болса. Бір қызыл болады, и бір ақ табамыз, и плюс ақтың орнын табамыз. Тағы да бір қызыл болып қалуы мүмкін, мынаған байланысты. Сонда қызыл қоямыз да тағы бір. Өзі біз нені анықтаймыз? Біз қызылдың жерін табамыз, орнын табамыз. Белгісіз ғой, үш жердің біреуі болып қалуы мүмкін. Екі үш жер шығып кетуі мүмкін. Мына қосыламыз біреу. Онда оранжевыларды қойып тастаймыз. Оранжевый не айтар? Әже оны қайта оранжевый екеуін біреу білмей қаламыз ғой.
Сарыны қоясаңыз үшін сонда. Айда. Ал кет. Қойсақ қазір бізде екі ақ болып қалмын ғой, екі ақ. Сөзі мына мен мынау бар деген сөз да. Жоқ сетте тек қолдануға болады. Типа жоқ сетте жаман сөйлемейді. Барларды тек қана сол. Мына ақты мына жерге қоясыз да. Мына жерлер фиолетовый қойып тастайсыз да. Тек қана осы тұрған болмаса керек. Мала ештеңе жоқ қой. Жоқ, мына сарыны қойсақ бізде по-любому қазір. Давайте шығады ғой. Бірақ сарыны қойсақ бізде мысалы шығады, біз қайтадан білмей қаламыз, сары ма ақ па бар екен білмей қаламыз. Қайтадан. Жоқ, білмей қал. Қызыл шығар, қызыл шығар, ақ болады. Сары мен ақта. Ай, мақын, давайте не істейік шығар. Мынау жоқ сөз бізде көк көк пе да? Фиолетовый жоқ сөз. Фиолетовый ма? Фиолетовый ма? Сонда ұзақ кетті ғой. Атөль. Куда звонок сел? Екі қызыл бол. Қараңыз. Ақ. Екі қызыл бір ақ. Қараңыз, қараңыз. Сонда бізде қазір екеу орында бір түс дұрыс деп бар деген сөз да. Екеуін тауып тұрсыздар и бір түс бар ішінде. Тура ақ жоқ, значит, бізде. Жоқ, көтеріңіз. Жоқ, дұрыс ақ жоқ. Фиолетовый жоқ. Жоқ, оны алмақ қойсаңшы, ол тұра берсін де орнына, қазір келесіне істейміз ғой. Жоқ, бізде ақ жоқ қой, болды ғой, таптық қой, ақ жоқ екен. Неге ақ қызыл түсін орнын тауып тұрмыз біз қазір? Жоқ, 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 қараңыз, салыңыз, салыңыз көріңіз. Жоқ, нұреке. Қан, сізде фиолетовый жоқ қой, да? Фиолетовый точно жоқ. Итатта жоқ қой, екеуін біреу. Үшеуінің... Екеуі бар деген сөз. Төртеуінің үшеуі бар, мынаны, төртеуінің үшеуі бар. Значит, сізде ақта бар, қызылда бар деген. Енді мына жерде, мына жерде қызылдың біреуі орнында тұр деген сөз. Қызылдың біреуі орнында тұр деген сөз. И может, екеуі де тұр деген сөз. Жоқ, екеуі де болмайды. Екеуі де болмайды, өйткені ақ бізде точно бар. И мынау или мынау екеуінің біреуі орнында тұр деген сөз. И қызылдың екеуінің біреуі орнында тұр деген сөз. Түсіндіңіз ба? Енді кеттік келесі. Намен мынаны тексеріп көрейік, иә? Намен мынаны тексеріп көрейік. Иә? Иә. Мына екеуін тексеріп көрейік. Біз сонда орын тапқан боламыз. Бірақ әлі біз цветті до конца таппадық қой. Значит, бұл жерде қызыл екеу деген сөз ғой, иә? Қызыл екеу. Қызыл екеу де бар деген сөз. Түсіндіңіз ба? Екеу бар деген. Иә, давай. Екеу де бар деген сөз. Себебі мынада ақ біреу ғана болды ғой. Мынада екеу болды, бір ағына ақ болды, значит, ақ біреу болды. Қызыл екеу. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Екі қызыл, бір ақ бар. Тауып тұрсың. Бір ақ бар. Екі қызыл, бір ақ бар. Мынаның үшеуінің бір екеуі ғана бар. Мына үшеуінің екеуі ғана бар. Үшеуін әлі тексермедіңдер ғой. Тексермедік, иә. Екі қызыл, бір ақты салып тастаңдар. Одан ана екі цветтен ақша төртке шыға ма, төртке шықпай ма, соны тексеріп көріп қой. Жарайды, бұл бағанағы үшеуі точно бар кәдімгі осылай істесең мен үшеуіне де ақ қоюым мүмкін да мысалы қойыңызшы екеуін үшеуін қоясаңыз құрметті көрермендер қалай болып жатыр ұзақ болады ерғали ағай көмекке келген көмектесіңіз ба нәрсе көріп қойдыңыз ба көріп қойдыңыз ба көріп қойып жүрмін спиддел көпті көріп алған болмайды уже төртке шықты ма төртке шықты. Да, бізде қазір бітті ма? Е, болды. Бізде екеуі орынды. Төртеуін тауып тұрсыз. Төрт цвет бар, төртеуі де бар деген сөз. Болды, иә? Жоқ. Мына төрт ненің, мына төрт пиннің төртеуі бар, бесеудің төртеуі бар. Сізде мына үшеуі точно бар, так білесіздер, да? Мына екеуінің біреуі бар. Келесі біреуін қойып көріңіз. Мынау сізде қара қалып қара тексереміз. Орында ма, орында емес пе? Қара тексереміз ғой. Енді мына екеуі қараңыз, екі қызыл пайда болды ғой ше бізде ше? Екі қызыл алдында да болды ғой. Ол значит мынау ақ мына жерде емес деген сөз, ақ мына жерде екенін таптық қой біз. Ақ осы жерде точно екенін таптық. Оны қоя салайық. Дәл осылай қойып мына екеуінің орнын ауыстырып көрсеңізші. Жоқ, екеуінің орнын ауыстыру бізге қажет емес қой. Өйткені цвет біреу болған ғой енді. Егер дәл сол болатын болса, тек қана біреуін ауыстырып отырасыз ғой, қалған қоттың бәрінде. Егер ана төртеуі дәл орнында болса. А хотя бы мисс вода. Бластик, давайте. Бластик. Харан тих сервер кобе. Харан тих сервер кобе. Харан тих сервер. На жерге бластик. Жоқ, қызылдар. Қызылдар, біреуін орнын ауыстырайықшы, өйткені
орын может быть соқпалар. Қызыл неқты. Неқты жемес, неқты емес, неқты емес. Мәке өн біреуінде ғой, ә? Мына жерге қояйық. Сосын мына қараны. Қараны қара салмай тексеруге болады ғой негіз. Екі жасыл қойып тайсың. Егер мына үшке түсіп қалса, иә, дұрыс. Солай істеп көрейік. Қараны бірақ қараны қою арқылы да біз орын тексере аламыз ғой. Ажап. Или ол мен қара екі жасылдың қақтан білесі қызыл қойса қызыл. Қызылдың орнын таппай қаламыз біз онда. Бұл жерде қазір тұра тұрмыз, біз қазір. Бір ғана жасыл қойыңыз, бір ғана жасыл. Ойланайық. Жоқ сөйтіп қойсаңызшы, жоқ сөйтіп. Тұра тұрмыз, тұра тұрмыз. Біз ойнатқан біз неқті. Деп. Жоқ сөйтіп. Қана қарап, қана қарап. Қорсаға жатты. Қазір. Мына жерде ақ екен дұрыс. Мына екен қазір қызыл тексеріп жатырмыз. Екеуінің орны дұрыс па дұрыс емес. Біз қазір үш қызыл шығатын болса, төрт қызыл шығатын болса, осыған байланысты, значит, төртеуі орнына тұр деген сөз. Енді мына жерге жоғын бар соң біз қараны қойып көрсек қалай болады деген. Қараны қойып көрсек бізде қайтадан дәл осындай болатын болса, дәл осындай болатын болса, онда бізде жасыл цвет жоқ деген сөз. Түсіндіңіз бе? Иә, иә. Дұрыс па ойым? Дұрыс. Давай. Дұрыс шығар деп ойлап отырмын. Қойыңызшы. Жоқ, қараны орнында тексерген болған боламыз да біз. Назарларыңызда математика мұғалімі және информатика мұғалімі. Против? Давай. Үш қызыл. Төрт қызыл. А, біреу қалды сол орнына. Төрт қызыл, қараңыз енді. Төрт қызыл. Мынау екеуі дұрыс па сонда? Біреу ғана қате болып тұр ғой бәрі. И ол вообще жоқ, жоқ сияқты. Жасылдың орнын ауыстырмау керек деп қоямын. Жоқ. Жаңа сен не үшін қараны салдыңыз ана жерге? Қара пайда болды. Сарын алып садық, орнына қара салдық дегенде бұл. Новыйда сеп тұр ғой, ағаш еді ғой. Ағаштар да бар. Біз мына алтыда немен шетте табамыз ғой қазір. Біз ойнап жүрген кезде ағаш тұр ғой. Деп ойлаймын. Давайте. Мен не саламын? Мынау, мынау точноларын салып тастайық, біз точноларын салып тастайық. Точноларын салып тастайық, точноларын мынау менің ойымша. Осы екеуі точно, мынау қызыл точно сияқты менің ойымша. Осы үшеуі точно сияқты. Енді осы екеуі менің ойымша осы екеуі. Бір түс жоқ. Бірақ сары не болды? Бірақ ойланыңыздар, мынау қызыл жасыл. Біз жасылды қойдық вообще. Жасыл. Біз жасыл тексере алмай қалдық. Неге тексере алмай қалдыңыздар? Мына қара қалған кезде. Біз жасылды тексере алмай қалдық, қараны қоспау керек едік. Деп ойлап қоямын. Қараны тексеруге оқ. Біз қараны қазір қара немесе жасыл цветті қайтадан білмей қалдық қой. Екі жасыл қой жүрген. Мен солай айттым. Екі жасыл қой көрген, есі көзі түсті жаңақтайсыз. Бір қолып жоғалып қалдық сонда. Жоқ. Жоқ, мына жерге қараңыз. Екі жасыл қой шығар. Біз қазір ше? Екі жерді білмейсің, нақты ғой. Мына жерде екі бірдей цветті болып қалуы мүмкін ба? Просто жасыл қой, жоқ цвет қалуы мүмкін. Жасыл и жоқ свет қойға болады. Екі жасыл болса, бәрібір 50-50 болады. Бәрібір 50-50. Мына фотоға келіп асын. Анада қанша білесің, жасыл неқта бар, егер жоқ деп тапшы. Негіз осы екеуміз 4-ке 1 ойнап отырмыз мында. Біз айтатқан жоқ қой, мен сана көріп қойдым ғой. Сана мысқа. Мен көрген жоқпын. Ой, мына жерде тағы айтқанбыз. Осы енді жасылды, жасылды. Екі жасыл қойсақ, бізде төрт қызыл шықса, мына жерде жасыл екенін точно білмейсің ғой. Білесің, білесің. Не болса төрт қызыл шығып отыр ма? Бес қызыл шығып отыр ма? Сен жоқ, төрт қызыл шықса, төрт қызыл шықса, иә, жасыл бар деген сөз. Себебі мына жерден қарайсың да. И жасыл мына информацияға қарап, жасылдың мына жерде екенін табуға болады. Егер төрт қызыл шықса. А егер үшеу шығып қалса, значит жасыл вообще жоқ деген сөз. Бір ходтан айырасыз. Қана бар ма жоқ екен де мына жақта белгісіз. Қара ма сары ма екеуін біреу ғой, таңдап біреуін не істеу керек қой. Қара или сары екеуін біреуін алып тастау керек. Қара или жасыл да? Біреу қара деңіз, біреу жасыл деңіз. Сөз басыз. Мына жерде қара тұр, мына жерде мысалы да. Мына екеуі орнында тұр да, мысалы да. Екеуі орнында, екеуінің қызыл ғой, мысалы да. Мынау жасыл, мынау қызыл,
орында тұрған жоқ деген сөз, ол ақ деген сөз, да? Мынан кейін біреу бар деген сөз, орында емес деген сөз, мынау да? Мынан кейін біреу бар деген сөз. Сары мен жасыл біреу бар. Мынан кейін біреу бар деген. Мына жерде қазір ақ жоқ, мына қызыл орында тұр, жасыл орында тұруы мүмкін мына жерде. Өйткені қызыл па, и немесе қара келді, қара орында тұруы мүмкін деген сөз. Мына жерде қазір біз қара, қызыл, сары, қызыл, ақ десек, точно түсіну мүмкінбіз. Бір вариант. Екінші вариант. Не жасыл, сарының немесе қараның. Давайте салып қараңыз. Давай, сол секс, давай. Так. Точно информация жоқ па, альбом қара. Сары. Қара и сары. Қара сары, да? Иә. Та-дам. Подкаст говорит там. Подкаст. Екеу. Үшеу. Бесеу. Бесеу. Да-да. Нұреке, чё там? Бірінші бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті болды да. Жеті, өзіңіз айтыңыз жеті, айтыңыз жеті таптық ән. Арада, жұрыс болды. Ойындардың ход санауы ғой. Енді құрметті көрермендер, қарап тұрғандарыңыз ай, Foresight Wonderful Mastermind деген ойын осындай. Керемет ойын. Қиын ба екен? Ощущениеңізді айтыңызшы. Бірінші рет ойнап отырмын, бірінші рет. Изи ма? Ну, ойнай берсе оңай болады. Бәрібір гадап жету керек қой мына. Ну, бірінші, екінші логика керек. Бірінші ходтарды үйрену керек дұрыс жүруге негізі. Значит, бәрі де не дейді? Ойланып жүрсіз. Алғашқы үш ходта сіз көп информация есте шығара алмадыңыздар, иә? Біз мына ход бізде, мына ход бізде кетіп қалды. Да? Мына ход бізде. Разные несі. Негізінде мына ойында цветті негізі бірінші анықтап қойған дұрыс сияқты, да? Тектер анықтап алдық. Екі цвет қана қойып, солай дейсіз. Ең жаңағы сегіз цвет пен екі ақ цвет қойсақ, біз екі ақ цвет туралы информация аламыз да. Иә, екі ақ цвет туралы. Ал мында сіз бесеуін қоясыз, сол екеуін таптыңыз, қай екеуін вообще білеміз. Екі ақ цвет қойса да білмей қалады. Жоқ, екі цвет қойсақ білеміз ғой. Қанша қандай цвет бар екен? Қандай цвет бар екен? Қандай цвет бар екен білмейсіз да? Сегіз цветті екі цветті алып тастаймыз, алтау қалды. Келесі. Анда қанша қай екі цвет бар екен біліп отырсыз. Бір нөл ма? Бір нөл. Все, болды.